Армысыздар, Тәлім ТВ телеарнасының телекөрермендері дәл қазір тікелей эфирде сырласайық бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Маржан Садуақасы. Бүгін бізде керемет тақырып, мамандық таңдаудан қателестім деп алып отырмыз, өйткені бізге көп деген сондай хаттар келіп жатады. Көп жағдайда балаларына таңдаудан қателесіп жататын жандар бар. Осы сәтте біз сіздерге қалай көмектесе аламыз? Бүгін бір сағат көлемінде арнайы мамандармен және бүгінгі қонақтарымызбен осы тақырыпты бірге талқылаймыз. Қонақтарымызды таныстыра өтейін. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Бақыт Тұрман, әнші, Жүсіпбек Елебеков атындағы Эстрада цирк колледжінің ән бөлімінің меңгерушісі, мәдениет саласының үздігі, бәріміз білетін сүйікті әншіміз. Бүгінгі және ең бастысы көп балалы ана. Және Жадыра Тойбаева, халықаралық профорентологтар ассоциациясының мүшесі, профорентолог, өзі журналист. Өзіңізбен де қауышып отырғанымызға қуаныштымыз. Шақырғандарыңызға көп-көп рахмет. Енді мамандық таңдаудан қателестім дегенге сіздер мен қателесіп қалған екен деп жаңа қалжыңдап отырсыз ғой. Мен қателеспедім деп. Өте жақсы. Керісінше, расымен де сол қателеспей, дәл өз орныңызды тапқан жан ретінде өзіңізді білеміз. Сонымен қатар енді Жадыра ханым бүгін біздің біраз жаңа көрермендердің сұрақтарына жауап тауып бере алатыныңызға, дұрыс нұсқау, яғни бағыт-бағдар бере алатыныңызға сенеміз. Сол үшін бір сағатты тиімді пайдаланып, көп жағдайда болып жатады. 55-ші минутқа келген кезде ананы айтқалайын, ананы айтқалайын деп үлгеріп айтатын. Ашылық деген. Сол себепті сіздерден сұранарым, қазірден бастап ашылайық. Сөйтіп бірге әдемі отырып сырласып, біздің қыз келіншектерге жақсы бір ой салатындай, жақсы бағыт-бағдар беретіндей кеңес айта аламыз деген ниеттемін. Енді Бақыт ханым, өзіңізден бастайық. Өзіңіз бақытты анасыз, Аллаға шүкір. Жолдасыңыз да өнер адамы. Өзіңіз де өнерде жүрген жансыз, сахнадан жиі көреміз. Бұл мамандықты сіз өзіңіз таңдадыңыз ба? Тақырыпқа сай бірінші сұрақты осыдан бастағым келіп тұр. Сіз қалай таңдадыңыз? Сізге таңдауға бір түрткі болған жағдай немесе, енді Алланың берген өнер деген, мен ойымша, өнер жоқ адам қаласа да таңдай алмайтын мамандық қой негізінде. Дегенмен үйде біреудің қаны арқылы деп жатамыз ғой қазақта. Сол жағынан бір айтып өтсеңіз, және қателеспедім деп жатсыз. Осы жағынан бір әдемі айтып өтсеңіз, сіз біліміңізбен бөлісіп, қайда оқыдыңыз? Жалпы мамандық таңдауда мен ойлаймын, әрбір адамның өзінің бойындағы бір қабілет сол бір негіз болады деп. Қалай болса да, өйткені енді ол шынсыз өзіңіз айтқандай Алла берген қабілет қой оған. Сондықтан соны уақытылы егер байқай білсе бойында, оны сол мектеп кезінен, тіпті балабақша кезінен дамытып, ары қарай сол өзінің сүйіктісіне айналатынына мен ешқандай күмәнім жоқ. Мен мысалы қарапайым мектепте оқыдым. Содан кейін осы 4-ші сыныпқа келген кезде бір болады ғой, балалардың арасында әншілік байқаулар болады. Соған енді ән сабағында енді жарқын айтып отыратын шығармын әнімді, әйтпесе аса бір сондай музыкаға бір қабілетім бар деп. Енді фортепиано класында оқыдым, енді ол кез келген бала оқиды. Ол жерде бір ерекшеленіп жүрген жоқпын шыны керек. Содан кейін сол байқауға қатысқан кезде мен жаңағы мектепте жүлделі орын алдым, одан кейін аудандық байқауда жүлделі, одан кейін облыстық дегенде, одан кейін республикалық байқауларға жібере бастады. Яғни сол ортадан мен жаңағыдай шықтым да, қалай бір ерекше болып шыға бастадым. Сол кезде енді өзіме сол ән айтқан ұнай бастады, сахна ұнай бастады. Жалпы өзімнің бойындағы мына музыкалық қабілеттер, есту қабілеті дейді, ырғақ қабілеті дейді, соның барлығы дами бастады. Мұғалімдер де жаңағыдай соны бағалай бастады. Сондықтан енді ол кезде өзіме деген сенімділік және менің бойымда сол қабілет бар екен ғой деп мен байқап, сондай өнер мектебінен мен түстім. Сол жерде енді менің шынымен де жаңағыдай әртүрлі концерттерге қатысты, байқауларға қатысып, мен аяғыма нық тұра бастадым. Яғни өнер жолында балалық кез болса да мен өзімнің жаңағы әндерім бар, өзімнің бір бағытым бар деген сияқты, стилім бар, өзімше киінетін әндерім бар орындайтын. Солай өзіме сенімділік пайда болады. Мектеп аяқтағаннан кейін енді қалай ойлайсыз? Мысалы, мен мектепті сол өнер мектебін үздік аяқтадым. Әрине менің ойым, мен архитектураға барамын, немесе строитель боламын, немесе медицинаға барамын деп мен ойлауым мүмкін емес менің ойымша. Бірақ мысалы класстарымның арасында солай кеткендер де болды. Актерлік шеберлікті оқып жүріп полицияға кеткендер болды, иә. Мысалы тағы да басқа бір мамандықтар кеткендер болды. Ал енді көбінесе енді әрине бала өзіне не ыңғайлы, нені сүйеді, соған ереді деп мен ойлаймын. Сол себепті мен де мектепті аяқтағаннан кейін, бірақ менде мындай жағдай болды. Мен мысалы мектепті алтын белгіге аяқтадым.
ол кездері, мен сол соңғы жыл, біз аяқтағаннан кейін тест басталды. Тест кезінде алтын белгі бітіру кішкене қиындап кетті. Біздің кезімізде кәдімгі советский кезегідей тест жоқ еді ғой сізде. Иә, жоқ болды ол кезде. Біз соңғы жыл жаңағыдай экзаменмен кәдімгі солай тапсыратынбыз. Сөйтіп алтын белгімді алғаннан кейін маған осы республикадағы кез келген университетке грантқа түсуге мүмкіндік болды. Тек есігін ашып көресіңде документін тастайсың, болды. Осылай болды. Ол да қиын екен. Ол да бір қиын болды. Таңдау өте көп болды. Енді ол кездері өте бір айқайлап аты шулы КБТУ, КМЭП, КАЗГУ бар, иә. Одан Астанада Евразиялық университет жаңағыдай. Сол университет ашылатқан кезде маған өте қиын болды. Сол соңғы сәтте, міне соңғы күн қалды, не істейсің деген кезде отырып алып жылап мен. Жұрттар алтын белгі ғой деп жаңағыдай, мен мынаған тем, мынаған деп жаңағыдай. Ең биік неге барады ғой енді, ең қымбат мүмкін мамандыққа барар ма еді. Ал мені мына жақтан өнер жібермей жатыр да, әншілігім. Қалай мен сахнада жүріп осы алтын белгіні мен сондай концерттерде белсенді қатысып алдым ғой, қалай мен алдым да математикаға түсіп кетемін деп ойлаймын да, а қарасам барлығы сондай мамандыққа кетіп жатыр. Жаңа халықаралық юрист, халықаралық қатынастар, енді ең керемет мамандықтар. Жылағаным бар, мама отырып не істеймін мен деп, не істеймін, жоқ дедім. Осы мамам айтады, мен саған кіріспеймін, қалай болса да сен өзің білесің. Нені қалап тұрсың? Атаңыз қарсы болған жоқ, керісінше қолдады. Жоқ, мені қолдады. Сондықтан сол кезде мен айттым, жоқ, мен бәрі де музыкалық өнерге барамын деп. Сол ректор шақырып маған сосын айтты, балам-ау. Маған айтады, балам-ау, сен әні де былай ақ айтып жүрмейсің ба? Мына бір мамандық алып алмадың ба өзіңе? Диплом алып алмадың ба дейді. Сенесің ба? Барлығы нелер отырды, басқа жаңағы неге мамандыққа түскен, мен жалғыз өзім музыкант болып отырмын ғой сол кезде. Күшті қандай, осыны оқыған бірінші дестім алдын. Расында да көп жағдайда соны, иә, қараңыз, бір жыл оқыдым, бірақ маған ол университеттің деңгейі ұнамады. Яғни мен дайындықпен келген баламын ғой, ол жерде деңгей төмен болды да, бір жыл жыладым бойымен сосын. Неге түстім деп, деңгей ұнамады дедім. Содан кейін мен алтын белгіге алған грантымды тастап қайтадан мына жаққа консерваторияға Алматыға келіп түстім. Қайтіпке оқыдым. Түсінікті. Қазір осы жерден ары қарай жалғастырамын, сіз әңгімеңіз қызып бара жатыр. Иә. Жадыра ханым, енді сіз көп балалармен жұмыс жасап жатырсыз, иә. Осы енді ұлттық бірыңғай тест арқылы ғой енді қазір, мысалға қазір соңғы кезде тіпті алтын белгі саны да көбейіп кетті. Енді осы мамандық таңдауда сіз статистика бойынша қанша 100% тапсырғандардың 90 қанша пайыз түсті сіздің көмегіңізбен балаларға? Биыл 93% түсті. 93%, иә. Енді оның өзі қандай үлкен бір көрсеткіш деп ойлаймын. Енді осының арасында мамандық таңдауда балалардың сіз өзіңіздермен тікелей жұмыс жасайсыз ба балалардың, әлде ата-анасымен ба? Мен балалармен де ата-анамен де жұмыс жасаймын, өйткені бұл сондай бір комплексный жұмыс демесе, өйткені бала дегеннің өзі енді небәрі сол 15-16 болады енді, немесе ең соңы енді 11-ші сынып бітіріп жатқан кезде 17 жаста болады, яғни сол 17 жасында тұрып оның бір өмірлік оның азығы болатын, ертең сол жерде күніне кем дегенде 8 сағат барып жұмыс істейтіндей мамандықты таңдау керек қой, сол жерде жалықпау керек, сол салада ол табысты болу керек деген сияқты. Яғни оны сол жолға ол 17 жасында таңдау жасап түсу керек. Енді 17 жасымыз, енді өзімізде 17 жасымыз еске алатын болсақ, енді мектеп қабырғасын бітіріп, енді былай қарай енді қазақтың бір жалпақ сөзімен айтқанда бір үлкен өмірге аяқ бас деп жатамыз ғой, енді тура сол кезде ата-ананың әрине бұл жерде жәрдемі керек болады балаға, өйткені әр бала үшін ата-ана оның мына алға сүйрелейтін мына енді алтын діңгегі, содан үлгі алады, ақыл кеңес, бірінші қолдаушы, жақсы көретін адам енді ата-анасы ғой. Сол себепті бұл жерде ата-анамен де баламен де, бірақ мына консультация дейміз ғой, бала жұмыс істеп жүргізген кезде баламен жеке сөйлесу керек, одан кейін ата-анамен жеке сөйлесу керек, содан кейін барып екеуін қосып бірге өткізу керек. Сол кезде бала мысалы ата-ананың көзінше немесе бір ата-анасына айта алмаған нәрселерін маманға айта алады. Немесе бір өзі де бір тығырықта тұрады ғой, мынаны таңдасам ба, немесе бір ақпарат жетпей жатады, соны маманның аузынан естіп алғаннан кейін ол да бір таңдау жасауы мүмкін, иә. Ал ата ана оның таңдауына келіспеуі мүмкін, сол кезде ата анаға да оны түсіндіру керек та, қаншалықты маңызды екен. Өйткені ата ана ол бірінші бізді есімізде сақтау керек, енді балаларға да айтамын, ата ана бірінші қолдаушың, және ол жақсы көргендіктен айтады барлық нәрсені, сені саған жақсылық ойлағаннан.
енді өсе келе атана деген бұрын енді мүмкін өзінің бір арманда бір мамандық болады, мысалы сол салада өзі оқымай, өзі бір сол салада бір жетістікке жетпей қалады, немесе қап мынаған бармай мынаған баруым керек еді деген сияқты болады, және сол нәрсені баласының өмірінен көргісі келетін бір ата-аналар болады. Содан баланы да жаңылыстыру мүмкін, ал біз бала индивид, ол сенің жолыңды жүрмейді, ол бөлек екенін түсіндіруіміз керек жұмыс істеген кезде. Сондықтан енді көптеген балалар келді, биыл да енді консультация жүргізген кезде, енді жаз бойы ғой, біздің енді басты проблемамыз сол ОБТ деген сынақты өткізгеннен кейін, бірақ мамандық таңдаймыз ғой. Негізі осы нәрсе дұрыс емес. Мамандық деген, мысалы біздің өміріміздің үштен бір бөлігі жұмыс өтеді екен. Адам мысалы 8 сағат жұмыс істейді, 8 сағат ұйықтаймыз. Ар жағында біздің 8 сағатымыз бар, семья, хобби деген сияқты арнаймыз да, ауыл 8 сағат біз жұмыста жүреміз да, күндізгі уақытта бір ең бір энергиямыз бар, уақытымыз кетеді да ол нәрсені. И 17 жасқа кеп ең соңында университетке ОБТ тапсырғаннан кейін мамандық таңдауға болмайды негізінде. Мамандықты о бастан таңдап қою керек мысалы. Енді қараңыз, ОБТ-ға дейін негізінде 4-ші пән таңдамай ма? 4-ші пәнге байланысты ғана мамандықты ие болады, иә, негізі оқушы. Сол емес пе? Иә, бейіндік пән дейді ғой қазір, бейіндік пән 2 пән таңдайды балалар, соған дайындалады. Енді олар алады да, мысалы қай бейіндік пән бойынша грант көп, соны таңдай салып жатады балалар. Әйтеуір бір грант пәнге кірсем деп ой болады, ал кейін жеме-жемге келген кезде немесе түсіп алады, ал енді грантқа түсіп алғаннан кейін осы жоғарғы оқу орындарының қазіргі басты проблемасы талапкер жинау емес екен, студент жинау емес, екінші курста ұстап қалу. Өйткені бір жылдан кейін түсінеді ғой, ол оның саласы емес деген сияқты. Или мысалы сізде өзіңіз тастап енді мықтылар, мысалы сіз сияқты мықтылар сол кезде енді 17-18 жасында бұл менікі емес деп түсініп, деңгейін анықтап, уақытылы, және ары қарай да сынып кетпей, ары қарай да басқа жол тауып, мысалы сондай өзіне жігер беретін балалар бар, а одан кейін мүлде тастап кететін балалар бар, бітті мынау менікі емес деген сияқты бір психологиялық қиыншылық болады. Мысалы мектептен алтын белгілері осы мықты оқығандары жоғары оқу орнына барған кезде сынады негізі. Ол жер жаңа орта, одан да мықты адамдар келеді, көшбасшылар келеді ғой. Негізі көшбасшыларға өте қиын жаңа жолды бастау. Және енді біз, енді менің де сол басты мақсатым сол қазақтың балаларына көмектесу, бағыт бағдар беру, әр мамандықты түсіндіру, және оқуға түскен кезде қандай да бір психологиялық қиыншылықтар болады ғой, соған қалай төтеп беру деген сияқты, енді басымыздан өткен бар, және басқа да бір мамандардың анализіне сүйене отырып. Түсінікті, ойымша, иә, өте жақсы, ең керекті дүние деп ойлаймыз. Өйткені расымен көп балалар білемін, мен өзім сыныптастарымда да ауыл жерде әсіресе бір екі ақ мамандық жұмыс істейтін сияқты, ол дәрігер мен мұғалім. Иә, ал тек жағдай жақсы кісілер жаңағы заң факультетіне түсіп жататын, білмеймін, ол барлық заңгерлер Қазақстанға сиятын сыймайды. Өйткені бұл жерде біз бітірген кездерде сондай еді, қазір енді несін, қазір сізбен тағы да талқылап бізге бір әдемілеп жігін жіктеп беретініңізге сенеміз. Сіз жаңа айтып қалдыңыз, тастап қайтадан оқуға түстіңіз. Сіз сонда жеме-жемге келгенде ең соңында таңдауыңыз қандай мамандық? Жоқ, жалпы таңдауым музыка болды, әншілік. Ол жерде музыка пәнінің педагогикалық бағыттағы мамандық болды да, басқасы болмады. Ән сабағынан мұғалім. Мен енді ол жерде, ол жердегі деңгейді көрген кезде ойбай мен қайда түсінемін, ол кезде көрдіңіз ба, осындай кеңес айтатын адам болмады, білмеймін. Енді ата анам музыкадан кішкене алыстау адамдар, олар да түсіне бермейді. Енді әрине жаны шығып жаңағыдай уайымдап тұр да, бірақ білмегеннен кейін, бірақ қалауымды да орындағы, соңында маған айтты, өзің қалауың болсыншы, сен не қалып тұрсың, соған түс деді. Мен түстім, бірақ кішкене өкіндім, бір жыл бойы шынымен де жылап жүрдім кәдімгідей. Содан кейін жоқ, мен бәрібір де ауысам деп сол грантымды тастадым. Содан кейін осы жаққа келіп подкурс деген оқыдым, консерваторияда өзі солай. Содан кейін барып негізгі консерваторияға түстім, 7 жыл оқыдым ол содан кейін. Ол 7 жыл оқимын дегенде естіген кезде өкіріп сонымен оқу бойы жылап солай өттім ғой. Бірақ мен кейін ойлаймын, енді мен оқып жүріп отбасылы болдым, әйтеуір бәрін бүйтіп лықтырып жүрдім, әйтеуір үлгердім, бірақ ана болып та үлгердім, барлығы бір уақытта болып жатты. Бірақ сол өткеннен кейін, бітіргеннен кейін қазір мен бірден сол бітірген жазда бірден вакансия болды да, мен сол жаңағы Жүсіпбек Елбеков атындағы эстрада цирк колледжіне бардым. Бірден мені жұмысқа алды, өзімді енді жаңа көрсете бастадым да, и 10 жыл болды мен сол жерде жаңағыдай мұғалімдық не атқарып келе жатырмын, қызмет атқарып келе жатырмын да. Қазіргі уақытта мысалы мен еш өкінбеймін, мен түсіндім, бұл менің сүйікті жұмысым екен.
Мен сүйіп, мен жақсы көрем. Бәрі мен сұрайды, сен шарфас болып, немене мұғалімдікте бәрдің? Ән айтпайсың ба, шығармашылықпен айналыспайсың ба? Мен айналысып жатырмын шығармашылықпен де, бірақ бұл жұмысым маған қызығырақ, бір түрлі бір мен рахаттанам. Сондықтан мен қазіргі уақытта мен өкінбеймін мысалы. Мынандай бір сөз бар еді, қазақта айтады ғой, бірінші мамандық таңдаудан жаңылыспау керек, сосын екінші жар таңдаудан деп жатады. Енді сол екеуінен де жаңылмаған жансыз деп білеміз. Енді Жадыра ханым, өзіңіз жарайды мамансыз бүгінгі таңда, елге ақыл үйретіп жатырсыз. Ал өзіңіз мамандық таңдауда, білуімше сіз де алтын белгіге кіресіз, иә? Алтын белгі. Алтын белгі алайын деп жете алмай қалған. Бір балл жете алмай қалған да. Оқушы болған мен. Қуанып жатырмын Бақыт ханым үшін, өйткені қазіргі шынымен біздің жоғарғы оқу орындарына, колледждерге болсын, осындай теория мен практиканы да көрген адам сабақ бергені өте жақсы да. Сол кезде оқып жатқан болашақ сол саланың маманы ғой, студент, көп нәрсені біліп шығады. Енді мен де тура осы Бақыт ханымға ұқсайды екен. Мамандық таңдаудағы жолым өзімнің, сол 17 жасымда мен журналист боламын деп таңдадым. Негізі мамам менің дәрігер болғанды қалады, немесе филолог болғанды қалады. Енді журналистиканда бір ойлаппын, осылай шығып ведущий болып қана отырады деп ойлағанбыз ғой. Журналистика деген кезде де бір сонда ақпарат жоқ қой, білмейміз енді ол кезде. Сөйтіп ата-анам сол кезде қарсы болды маған. Ол журналист деген қандай, одан ата-ананың ең бірінші ойлайтыны қаяқтан жұмыс тауып беремін ғой баласына. Сол себепті бағана алдыңғы да сауалға сол мысал ретінде айтайын деген, мысалы биология пәнінің мұғалімі десе ата-ана келіседі да, өйткені бітті, уже түсінікті ол жерде биология пәнінің мұғалімі дегенге барады, жұмыс уже көз алдына елестеп тұр. Ал биотех технология деген десе, уже елестете алмайды. Қайда жұмыс істеуге болады ондай деп дейді да, мен қой ол керек жоқ биология деген сияқты. Тура сол сияқты менде де, қой журналистика дегенде сразу айтады, ой біз ол жақта таныс жоқ деген сияқты да, ата-ананың несі. Немесе қай жақта тұрасың деген сияқты. Бірақ қоймай, менде де сондай гранттың иегері болғам, қалаған мамандығыма, қалаған жоғарғы оқу орнына түсетін, өйткені мен дарын ғылыми жобалар жарысы деген болатын. Ол кезде алтын белгінің де құны бар еді, осындай бір сайыстарында құны бар еді. Енді қазір ондай бір привилегия, артықшылық бермейді бұндай атақтар қазіргі оқушыларға. Сөйтіп сол грантымды қолданып, осы енді филолог бол, дәрігер бол деп екі ортада алысып тартысып жүрген кезде мен жылап журфакқа келем деп ең соңында кесем, шығармашылық емтихан өткені бір күн бұрын өтіп кетіпті. Сөйтіп мен жалпы журналистикаға түсе алмайтын болдым да, грантым болса да. Сол маған айтты, баспасы деген мамандық бар, ол да журфак, оған да сол түссең журналист боласың деді. Ол журналист болсам болды деп баспасы деген мамандыққа тапсырып түстім сол Казгудын. Содан соны оқыдым, бітірдім сол жерде жүріп. Және мен ойлаймын, одан кейін бәрібір мен телевидение кетіп қалдым, екінші курстан бастап жұмыс істеп, бірақ сол параллельно оқып жүріп жұмыс істеп кеттім. Кейін магистратураны жалпы журналистикаға түсіп алдым да, уже қызығып. Бірақ қазір енді мен баспада жұмыс істеймін. Енді еш нәрсе, қазақ энциклопедиясын баспаны басқарамын 6 жылдан бері. Және осы жерге келген кезде мен түсінген, адамның өмірінде ештеңені Алла бекер етпейді да. Сол кездегі менің баспагер редактор деген дипломым болмаса, мен қазірге қызметін істей алмас едім. Аллаға шүкір, қандай керемет, екеуіңізде оқығыларыңыз өте қызықты екен, және білікті, сондай білімді жандарды шақырып алып отырған екеміз. Қазір мысалға, сіз енді оқытушысыз, аға оқытушы, өзіңіз сол бөлімді басқарып жатсыз. Сізге де шатасып келетін студенттер болады ма? Болады. Мысалға, қызығады өзі ән айтуға. Сұрағымды тікелей эфирдегі, телефоннан кейін жалғастырайын сұрағымды. Деп пауза қойып қояйын деп. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз? Есімім Айгерім. Айгерім. Қызымның жасы 12-де, Жадыра ханымға сұрағым керек. Қызымның жасы 12-де. Әрбір көп нәрсе негізі өзі. Бірде аспаз болып жүріп кетеді, бірде журналист боламын дейді. Қалай анықтасақ болады, баланың қабілеті барлық жағынан жақсы болып тұрса. Рахмет сізге. Бұл жерде негізгі проблема таңдауда тұрған сияқты ғой, енді бірақ баланың бойында қабілетті қалай анықтаймыз деп жатқан сияқты. Енді осындай ата-аналар үшін өте қуаныштымшы, балаларының жасы кіші болса да, қазірден бастап болашағын алаңдайды. Енді мамандық таңдағанды бағана айттым ғой, біз деген қазір көбінесе 17 жасқа келіп бірақ таңдаймыз деп, негізінде осы 11-12 жасынан бастап баланы мамандық таңдауға бейімдеу керекпіз. Ұстазы бар, ата-анасы бар. Өйткені бізде қазір жалпы Қазақстанда мектептер, мысалы кәсіби мектептер, спортқа баулитын, өнерге, математикаға, гуманитария дегеннің барлығы 7 сыныптан бастап қабылдайды. Неге? Өйткені осы жасқа келген кезде баланы
баланың қай пәнге, немесе қай бір салаға жалпыламайын, сала деп аламыз ғой, өнерге ма, спортқа ма деген сияқты бейімі барлығы белгілі бола бастайды. Өйткені осы жасқа дейін, мысалы 6-шы сынып бітірген, 11-12 жас қой, соған дейін балаға фуршетный стол деп айтамыз да, бала барлығын көру керек, барлық спорт түріне енді мүмкіндігінше да, қандай үйірме болсын, яғни барлығының бір дәмін көру керек, тамақтың дәмін көру керек, содан бастап бала өзі біле бастайды. А, меған мына спорт емес, мынау жақын екен. Өнер емес, маған математика жақын екен деген сияқты, баланың өзінде де сондай бір түйсік пайда бола бастайды, және үйдегі ата-ана да байқайды. Сөйтіп балаға бұл болды, мынау боласың емес, яғни бірнеше нұсқа ұсыну керек баланың қабілетіне қарай. Өйткені барлық адамның мықты қабілеті болады. Ойлаймын, өмірде біреу бір жарып, мысалы, мықты болып кетіп жатады ғой. Ол деген ол өзінің мықты тұсын тапқандықтан. Өйткені мектепте қазір, мысалы, математикадан балаң нашар оқиды десе, біз оны қосымшаға береміз. Ал қазақ тілден балаңыз 5 десе, біз оны қосымшаға бермейміз. Ал негізінде баланы қай жерде мықты, соны ары қарай дамыту керек ата-ана. Өйткені өмірде ол бәрібір адам өзінің мықты тұсымен жарып шығады да, бір мықты қабілетімен. Сол себепті 12 жасында осы баланың қазір қарау керек. Қай сала бейімі бар. Егер аспаз дейді, немесе журналистика деп жатыр. Енді екеуі кәдімгі екі түрлі әлем ғой. Иә, екі түрлі әлем, бірақ ол онда боксының баласы көпшілікпен жұмыс істегенді жақсы көреді. Яғни көпшілікпен, мына енді психологтар да бөліп жатырады ғой, интроверттер, экстраверттер деп ше, мысалы. Яғни мүмкін бұл қыз ол экстраверт емес, қазір эфирде отырып сіздің қызыңыз мынандай мына маманы таңдасын деп ол айтуы мүмкін емес. Өйткені баланың өзімен тілдесесің, өйткені кесіп айтуға да болмайды, өйткені ол біреудің тағдыры ғой, ертең тағдыры ол өмірінде сол мамандықта жүруі мүмкін да. Сол кезде мынау айтып еді, мен осыда жүрмін деп қалады да. Сол себепті ол баламен жеке танысып, сөйлесіп, маған жеке онлайн жазса да, мен қызбен тілдесіп, өзіне қажетті көптеген тест бар, анкета өткізіп, мамандығын таңдасып беруге міндетті түрде көмектесе аламын. Ал енді қазір 12 жаста болса, сол өзі ата-ана байқайды өзі. Егер журналистикаға бейім болса, онда гуманитария жағын кішкен басымдық берсін. Бір-екі курстарға жазып, сол ауылда тұрса тіпті сондай бір кітапханаларға жіберіп, эссе жаздырып деген сияқты талабын тексертіп көрсе болады. Осы арқылы біз баланың қабілетін біле аламыз, қайсыған жақын екен. Енді әйгерім ханым, тәлім тв атынан сізге хабарласса, сізде көмегіңізді аямайсыз деп эфирден сөзімізді алып алайық енді. Сізге көмек, әйгерім ханым, хабарласыңыз. Ал енді жаңағы сұрағымды осы паузаны қайтарғай жалғастырып жіберейін. Бақыт ханым жаңа айтып жатырмыз, иә, мысалға бұл енді өнер әлем деген оңай нәрсе емес. Ән айтуға құштары бар болғанмен жаңағы тыңдау, иә, слух дейміз, иә, осы айтқанда болмаса дауыс ырғағы, иә, сол нәрсе болмауы мүмкін балада. Осы жағынан енді сізгелерге жаңағы бізде енді оқуға түсу жазда басталады ғой, жаздың уақытында. Сіздерде де міндетті түрде шығармашылық емтихан өтеді. Иә, екі шығармашылық емтихан болады. Бұл бірінде өз дайындап келген екі әнді айтады, екіншісінде жаңағы оның қабілеттері тексеріледі. Музыкалық, есту қабілеті, есте сақтау қабілеті деген сияқты. Математика, бізде музыка жалпы негізі математикамен екеуі байланысты ғой, білесіз. Сондықтан сол тіпті соны да біз көбейтулерді жаңағыдай сұрап солай тексереміз, жалпы баланың логикалық ой өрісін, иә. Енді ол бізге 11-ші сынып бітірген балалар келеді. Олар да сондай екі ойлы болып жүрген балалар да, университетке түсем бе, немесе колледжге түсем бе. Университетке түсейін десе, оған база керек, музыкалық база. Бірден барып университетке түсіп кете алмайды, өйткені ары қарай алып кету қиын болады. Өйткені олар ауылда музыкалық білімі жоқ, жаңа музыкалық мектепке бармайды, дайындалмайды. Тек қана әнке сабағы болады, иә, ауыл өте аз, яғни ары қарай кәсіби түрде дайындалып кетуге. Сондықтан олар колледжге бірінші келеді да. Сол кезде енді әртүрлі балалар үшін ата-аналары да екі ойлы болып, не істейміз, тыңдап көріңізші, қайда барсақ болады. Әнінде бағыттары көп қой. Эстрадалық әншілік бар, классикалық әншілік, академиялық және дәстүрлі әншілік. Міне осыған келген кезде мұяш етін кездер болады, білесіз ба? Менің дауысым қайсына келеді деген сияқты. Өздері ажырата алмайды. Олар әйтеуір бір әнді жаттайды да, соны келеді. Енді көріңізші дейді, менің дауысым қайсына барады дейді. Көбі келетін сол эстрада, тойда өлең айтады. Барлығының ең түпкі мақсаты сахнаға шығу. Сахнаға шығу, жұлдыз болу, жарқырап, дәл сіздер өздеріңіз сияқты жүру, кемсіру деген сияқты. Соны енді армандап келеді шыны керек. Енді келген кезде, тыңдап көрген кезде енді әртүрлі жағдайлар болады, әртүрлі деңгейлер болады. Бірақ ішінде енді шын менде мына музыкалық қабілеті барлар, былай табиғатынан материалы, дарыны барлар енді бірден білінеді. Ол кезде а деп біз қойып қоямыз, белгі қойып қоямыз, мына бала жақсы екен, алып кетуге болады. А кейбір балдар адасып келетін балдар болады. Сондай кезде мен мысалы өзім осы 2 жыл болды өзім қабылдап жүрмін, мен бірден айтамын балаларға, сенің қабілетің төмендеу музыкалық. Мен ең баста маған мақсат, бұл балалар мына колледжді аяқтаған кезде ары қарай маман болып нан таба алу керек та.
сол маңызды. Әсіретін ер баларға келгенде, әсіретін ер баларға келгенде мен жаныма шейт қатты. Өткенде сәйтім, сен ер баласың, ертең сен семьялы боласың, атанаңды бағауын керек, өзің отбасың болады. Сол көзі егер сен қазір үшінші курсқа дейін сен бір нәтиже көрсете алмасаң, сен кейін бітіргеннен кейін сен дипломен далада қаласың, сен нан таба алмайсың. Сондықтан мен оған айтам, мүмкін сен басқа колледждарды көресің, басқа мамандықты көресің, тағы қандай қабілетің бар деп сұраймын. Мен мысалы, сосын барып кішкене ойланады. Негізі баламен шынымен де былай адами жаның ашып сөйлессең, бала ашылып бастайды да, айта бастайды, негізі мен былай жасаймын, негізі ана олимпиадаға қатысқам деп солай бір әңгімелер айтып бастайды да. Жаңа қырлар ашылып, сосын барып айтамын мен солай. Маған маңызды сол, жанын таба білу керек та енді. Түсінікті, енді сізде жандар көбірек болсын дейміз. Енді Жадыра ханым, мысалы сіздің де тәжірибеңізде мысалға мынандай жағдайлар болды ма? Сіз жаңа мамандық таңдауға көмектесесіз, сосын ол кісілер енді көбіне барлық жағдай енді бүгінгі таңда оқу ақысы өте қымбат, иә? Соған орай барлығы грантқа түскісі келеді. Жаңа өзіңіз айтып жатсыз ғой, амалдың жоғынан грантқа түсіп оқып, сосын бірақ бәрібір кейін ол бойынша жұмыс істей алмай жатқан жағдай бар, иә? Бірақ та осындай мысалға сіз ол тек мамандық таңдауға ғана емес, оның мысалға грантқа түсуіне де жол сілтейсіз ғой, иә? Профилентолог деген солай емес пе? А бірақ та мынандай жағдай болды ма практикаңызда? Салмай қалған кездер, немесе жаңағы біреудің тағдыры деп жатсыз. Расымен де сіздің де бір жұмысыңыздың несі ауыр сияқты жүгі, иә? Сондай жаңағыдай таңдауына түсалмай, немесе оған грант қаліне маған, немесе ол алып кете алмаған осындай сәттер болды ма? Осы сәтте қалай көмектесесіз? Енді жалпы бағана айтып өттік қой, грант дегеніміз, грант десе бір ғана грант елестейді барлығына, немесе енді сол грант деп қана ойлайды. Сөйтіп жалпылама бір грантқа тапсырып жатады. Енді қазір гранттың бірнеше түрлері бар ғой, жалпы грант болады, мысалы мамандыққа бөлінген атаулы гранттар деген болады, мысалы жоғары оқу орындарына бір мамандықтарға определенный арнайы соған береді. Әкімдік гранттар деген болады, мысалы қай қалаға қай мамандықта маман керек, соны әкімдік бөледі. Ректорлық гранттар болады, халықаралық бір компаниялардың гранттары болады деген сияқты. Енді осының барлығына енді жылда қарайтын болсақ, мысалы 130 мың бала Қазақстанды бітіретін болса, ОБТ-дан өткені бір 110 мың болады екен. Енді одной балл, межелі балл деп атамыз ғой. Енді оның гранты 60 мыңдай грант бөлінеді. Сонда біздің елімізде бір орынға екі-ақ орынға баладан таласады. Мысалы, ол деген енді үлкен мүмкіндік та, керемет та. Мысалы, егер де әр мамандыққа түссе, бірақ бізде барлығына қанша мамандық білесің десең, бір бас аяғы 15-20 мамандықты айтып береді, бәрі жалпылама сол мамандыққа тапсырғандықтан басқа гранттар игерілмей қалып жататындығы болады. Ал мен түсіндірем оқушыларға, грант неге мына мамандықта көп, неге енді барлығын халықаралық қатынастарға бере бермейді дейді. Неге барлығы ағылшын тілінде берілмейді дейді. Не қыламыз оны ядерная физика дегенді деген сияқты ғой, мысалы айтып жатады да. Мен айтамын ғой, мемлекет деген ол ағза біздің, адамның ағзасы сияқты, ол да әртүрлі саладан тұрады. Егер сол саланың барлығы бүтіндей ақсамай тұрса, онда біз бағана 50 елдің қатарына, 30 елдің қатарына дегеннің барлығына солай ғана кіреміз ғой. Егер біз бүтін болсақ, адамды ауырса, мысалы бір орган ауырып қалса, қалған бәрін әсер етеді ғой, мысалы әлсіздеген. Сол сияқты деймін да, сол үшін мемлекет ол жайдан жай қоймайды, ол зерттейді. Яғни біздің елімізге осындай мамандар тапшы болғандықтан сол грантты бөледі. Бұрын енді грантты оқып алып жұмыс істемей қойса болатын еді. Қазір өйтуге болмайды. Қазір грантты оқып бітіргеннен кейін оның жауапкершілігі бар. Жалпы грант деген ол тегін нәрсе емес, ойлайды бәрі тегін деп. Ол сізбен біздің салықтан берілетін ақшаға мемлекет грант жасап жатыр. Сонда ата-анамыз ақыл оқытса, қазір біз өле-өлгенше ата-анам оқытқан деп үмітін ақтайын деп тырысады бала. Ал грант десе бір сондай жауапкершілік жоқ болып қарайды да. А мен айтамын, бүкіл Қазақстан сендерді оқып жатыр. Бүкіл Қазақстан ақша жинап грант берді саған. Сол үшін сен ата-анаңның алдында емес, бүкіл Қазақтың алдында қарыздарсың, ол грантты оқу керексің. Оққаннан кейін жұмыс істеу керексің деймін да. Сөйтіп оны бітіргеннен кейін оның 3 жыл бағын жұмыс істейсің, сол мамандық бойынша жұмыс істейсің, өйткені диплом шаң басып жатпау үшін мемлекет сондай талап қойған қазір. Енді грант алатын кезде қазіргі оқушылар ойланады. Ала ма, немесе одан да өзінің қалаған мамандығына ақылы оқимын ба деген сияқты. Енді 4 мамандық белгілейді, 4 университет белгілейді. Сөйтеді да енді соның ішінде бірінші, екіншіге әрине өзінің армандағы мамандығын белгілейді ғой енді. Үшінші, төртіншіге ол уже гарантированно оның балы жетіп тұрғанды белгілейміз. Сөйтіп бірінші, екіншіге ілінбей қалса, үшінші, төртіншіге барып қалады.
Ал енді үшінші төртінші түсіп түседі. Түседі, енді ол енді аса қалама мамандығы еді ғой, енді бірақ енді әйтеуір балы жетті, түсті деген сияқты. Соны оқып енді екінші курста бағанағы енді шынымен де өзінің ол баста бірінші таңдағанына ақылы түрде болса да ауысып оқитын балалар болады. Болмаса соны бітіретіндер болады мысалы. Немесе төртеуіне түспей қалатындарға негізі мен мысалы Түркістандағы Қожа Ахмет Яссауи атындағы университетте мысалы Түркия тарапынан бөлінетін түрік квотасы гранттар болады. Немесе барлық университет ректорлық гранттар болады, әкімдік гранттар, яғни оның барлығы жеке мына баған жалпы гранттың конкурсы ойнатылғаннан кейін қалған гранттар ойнатылады. Соған бағыт-бағдар беріп отырмын. Кімнің құжаты қайсыған жетеді? Қай жерде қабылдайды? Қай жерде қандай мамандық бар? Соған бағыттап отырып, барлығының максимально енді грантқа ілініп кетуіне негізі барлық мүмкіндіктер бар, иә? Мүмкіндік бар, иә. Бірақ енді осындай мамандар айтып жатқанда, құрметті ата-аналар, қағаз қаламдарыңызды алып, жазып алып, иә? Өткені бұл шынымен де көп ақпарат, әсіресе ауыл жерлерде біле бермейтін ақпарат. Расымен де бізде жағдай бәрімізде бірдей емес, сол себепті ақылы түрде оқыту да қиын. Бірақ қалаған мамандығыңызға, иә, енді амалдың жоқтығынан демейік, иә, қалаған мамандығыңызға сіз жаңағыдай мемлекеттік грантқа ілінбеген күнде де басқаларына ілінуге мүмкіндігіңіз бар екенін ұмытпаңыз, және осы сәтте сіздерге арнайы мамандардың көмегі өте зор. Енді бізге хабарласқан телефонымыз бар екен, тыңдарым, көрерменіміз, жауап берейік. Алло, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз. Негізі сызу пәнінің мұғалімі екен, маған режиссерлер хабарлап жатыр. Сызу пәнінің мұғалімі, бірақ енді ол бойынша істей алмай жатыр, жалақысы аз деп жатыр, немесе ұсыныс жоқ дейді, енді қандай мамандықты оқымай-ақ жұмыс істеп кете аламын дейді. Енді бұл енді бәрі айналып келгенде жұмыс істеп ақша табуыңыз керек кетіреліп тұр ғой енді. Қандай кеңес бересіздер? Енді оқымай жатып, мысалы оқымай жатып заңгер болып кетуге болмайды, оқымай жатып дәрігер болып кетуге болмайды, яғни қай мамандықты алмасақ та міндетті түрде оған білім керек қой. Мысалы ұстаздардың өзі мына педагогикаға мысалы ең соң қазір педагогиканы мысалы балын жоғарылатып қойды ғой, бұрын төмен болған кезде барлығы оқи беретін еді. Яғни кішкентай балаға да білім беру үшін ол ұстазда өзінің бір білімі болу керек қой. Сол сияқты егер де бір қандай да бір қызметте өсу үшін, бір тұрақты бір компанияда жұмыс істеу үшін әрине бір мамандық керек қой. Енді егер сол егер ол бір определенный бір мамандыққа барамын десе, енді бірақ өзінің дипломымен де қазір жұмыс істеуге болады. Мысалы сол дипломы бар, сол дипломмен де көп жерлерде енді мысалы оператор дегендер болады, иә, бір компанияларда бір жанама, енді басқа сала менеджер, сату менеджері деген сияқты, яғни басқа да дипломмен де мүмкін тіл білетін шығар. Мысалы тіл білетін болса сол бір аударма деген сияқты. Қазір енді онлайн жұмыстарда өте көп қой, және одан бөлек енді қазір онлайн курстар, иә, бағыт-бағдар беретіндей әртүрлі мамандықтарға. Мүмкін ол сол кісінің жақын келетіндей өзіне архитектура мысалы сызу болса, жеке меншік компаниялар бар да мысалы, үйдің сызбасын қазір үй тұрмақ бір сарай салсаң да сызбасын сызбасаң сен документін ешкім бекітпейді. Міндетті түрде ондай компания қазір көп. Дизайнерлер мысалы қосымша бір ай екі ай оқып алса ол кісіден дизайнер шығады, өйткені оның уже фундаментінде бар болып тұр ғой. иә архитектор, дизайнер деген сызу бітірген мамандарға және оны оқымай ақ өзі онлайн курс оқып та дамытса болады негізінен. Иә, бір жақсы жауап берді деген ойдамыз. Мамандыққа байланысты тағы бір WhatsApp желісінен сұрағымыз келген екен. Туризм мамандығы қыз балаға бола ма? Ол мамандықтың болашағы бар ма деген сұрақ келген екен. Туризм деген мамандық. Осы туризмге көп тапсыратын. Шет тілі мен география деген пәндер таңдайды да балалар. Осы туризмге және төрт мамандық пен төрт университет таңдай алмайсың бұл жерде. Егер баған география мен шет тілін таңдаса. Екі ақ мамандық бар, мейрамхана ісі және осы туризм дейді. Гранттар ол жерде енді 100-ге жоқ грант болады, бірақ ойлаңыз, бүкіл Қазақстанға ол 100 ғана грант деген сияқты, немесе 200 ғана грант деген сияқты. Енді туризм әрине қыз балаға болады ғой, ең бастысы ол жерде тіл оқу керек. Ел аралайсың плюстары мысалы. Егер де шетелде бір тәжірибе
жерге өтіп кетіп Қазақстанға алып келетін болса, Қазақстанда да қаншама мысалы ресторанный бизнес дейміз, мысалы қонақ үйлердің бизнесі, немесе соның барлығына шетелдегі білімін осында алып келсе болады, немесе осы жерде өзінің атынан жеке бизнес ашқанға да өте күшті мамандық, өзіне жеке сондай агентстік ашып, мысалы тур ұйымдастыратын, сөйтіп туризм дамытса болады. Одан кейін бізде кәдімгі мемлекеттік үлкен агенттік бар, ұлттық. Сол агенттікте жұмыс істеуге болады деген сияқты. Бүкіл министрлік, әкімшіліктің барлығында сыртпен байланыс бөлімдер бар. Тек қана туризм десе, тек туристический агентствада жүру ғана міндетті емес. Сондай мемлекеттік мекемелерде де сыртқы байланыс істері бар, сондай комитет бар, бөлім бар. Соның барлығында жұмыс істей алады ғой. Туризмге барған ол ұтылмайды деп ойлаймын. Мен өте жақсы мамандық. Қыз балаға болсын, ұл балаға болсын. Ұл балаға да болсын. Қазақстанның ішінде де ішкі туризміміз қалай біздің осы пандемия кезінде қалай дамыды. Сонда ішкі турлар бар, ішкі туризм дамытуға атсалсын. Негізі қабілет болса, тіл білсе, елмен коммуникация құра алатын адам болса, ол туризмде ол адамға теңдес жоқ болады. Түсінікті, Жадыра ханым, өте жақсы жауаптар болып жатыр. Енді Бақыт ханым, сіз өзіңіз ұл қыз өсіріп отырсыз, 4 баланың анасысыз. Енді үлкеніңіз де сол мамандық таңдайтын жасқа келіп қалды. Енді қызыңыздың таңдауына сіз қалай қарайсыз? Оған сіз қалай көмектесіп жатырсыз? Енді осы мамандық таңдаудағы осы жерде Бақыт Тұрманның үйдегі рөлін айтсақ. Әйел мамандық таңдауда енді мен көп аңғаратын шығармын ойлаймын. Мен балалардың қасында көп боламын ғой. Сол мектеп кезінен барлығы басталады ғой. Енді қай пәнге өзінің қызығушылығы бар, иә? Жалпы мен мысалы қызымды гуманитарлық бағытта дамыған қалап отырмын, өйткені өзінің ағылшын тіліне, қазақ тілі, қазақ әдебиеті, тарих сияқты пәндерге өте қызығушылығы жақсы, және тіл байлығы да, мына өзінің ойын жеткізуі де жақсы. Сосын жақында мына шетелге барып келіп, енді біз ағылшын тілін онша білмейміз, шыны керек, сосын ұмытып қалыппыз. Енді әр сайын шықпағаннан кейін ұмытып қаласың ғой, енді былай сөйлейтін әңгімелерді, иә, тәжірибе болмағаннан кейін. Соны жаңағы балам экспоға барғанбыз Дубайға, сол кезде балам жоғалып қалды экспоның ішінде. Содан ана полицияға жеткізе алмай жатырмын, ана жоғалып қалды, балам қалай айтамын деп десеңші, сөйтіп бір кезде әйтеуір қызым бір жарым жылдай курсыға барды, сол ағылшын тілінің жақсы мұғалім болды да, бір жақсы үйретіп жіберді, өйткені сабақтан ағылшын тілі кішкене төмендеу болды да, бір бағалары, сосын айтты, мен сен барып көрші, кішкене жақсарып қаларсың. Сонымен шынымен де бірінші болып класстан сондай деңгейге өсіп кетті да. Содан кейін мына тіл байлығы, жалпы сөйлеуі жақсы болып қалды. Сосын сол жерде жаңағы қызым кәдімгідей сөйлеп, аналармен тіл табысып түсіндіріп барлығын, сол проблеманы бізге шешіп берді. Мә, біз папа екеуміз қуанып, ойбай қызымыз дейтін. Біз енді мына жақта көп сөйлемейміз ғой, енді мына жақта жүргеннен кейін. Ана жаққа барған кезде ол үшін маған тәжірибе болды дейді да ол. Мен кәдімгі жақсы болып қалдым дейді сөйлеп ана кісілермен. Сонымен ол сөйлеп, сол кезде қызымның бір сондай қабілеттерін байқап қалдым, яғни ол тілге деген қабілетің жақсы болу. Сосын мен оған да айтамын, ол негізі бастапқы уақытта жаңағы папасына ұқсап енді мен актриса боламын, актриса боламын деп жүрген ғой. Сосын мен айтамын ғой қызыма, өзі томпақ келген да, сосын айтамын, қызым, сен актриса болу үшін енді сен томпақсың ғой, қазір осыны десе маған айтады, мә, жүрген жоқ па Дариға Бадықова? Сосын бірақ мен айттым, айттым, сен өзіме келген проблеманы айттың да, жаңағыдай сен ол актерскийді жаңағыдай курсы оқып сөйтіп оқысаң да болады, бірақ сен мамандық алып ал деп. Дегенмен сенің ана болғанда бәрі басқа ғой, иә, барлық аналар дәл қазір өздерін көріп отқан сияқты. Қабілетің сенің жақсы ғой, сен жаңағы тілді оқушы емес, сен соған қарай давай курсыға барайық, жаңағы кәдімгі сөйлесетін нелер болады ғой, мұғалімдер практикасы көп, соларға барайық деп енді сол бағытты дамытқым келеді. Негізі өзі мұғалімдікке жақын. Мен мысалы қой мұғалім ғой деп мен жоқ деп айтпаймын. Ол жақсы ғой, мұғалім деген ол ешқашан қалай нансыз қалмайтын мамандық қой. Сондықтан мен құптаймын оның бар қабілеті. Мен соған мысалы қолдап жатырмын сол жағынан мысалы. Иә, енді ең бастысы өзінің қалауына айналсын дейміз қызыңыздың. Иә, енді мынадай сұрақтан келген екен. Өз мамандығымды жақсы көрмеймін, сүйіп жасай алмаймын, не істеу керек, жақсы көріп кетуге бола ма дейді. Енді мамандықты жақсы көрмеуге енді бірнеше факторлар әсер етеді шын негізі адамға. Негізі ол мамандықты жақсы көруі мүмкін ішкі бір түйсігінде, бірақ кейбір адамдар мысалы барған ортасы ұнамай жатады, иә, ұжым ұнамай жатады, жалақысы ұнамай жатады ол жерде. Одан кейін карьерный рост дейміз ғой, енді мүмкін ары қарай бір коллектив бір шағын болады да, бір жекеменшік компания ары қарай бір мотивация жоқ та ары қарай өсуге, осының бәрі қосылып та ұнамауы мүмкін негізі. Немесе шынымен де расымен де мысалы ол бір гуманитарий
бірақ математика саласында жүреді, бухгалтер болып деген сияқты да, мысалы. Отырып, сонын андай адамдар болады. Отырып, я, мысалы, интровертер отырып, жұмыс істейді. Я, мысалы, бухгалтерлар, есеп қисапқа, мысалы, статистикамен айналысатындар. Сонда, немесе, даже тіпті, біздің журналистикаға бір өңкей экстраверттер барамыз деп ойлаймыз ғой. Бірақ бұл интровертерде бару керек, редактор, корректор деген жұмыстар бар. Отырып, кітапты, газетті, журналдың бір қате кетпейтін деп қарайтын, я. Сондай адамдар болса, енді сондай жұмысқа экстраверттер барып қаса егер, мысалы, отырып жұмыс істеу керек, бәленбай сағат көз майын тамыз, вот ол соларға қиын болады. Өйткені ішкі оның бір адамнан энергия алу керек болады да ол адам. Мысалы, жалпы адамдар ұйқыдан энергия аламыз, ұйықтап тұрсақ күшті болып қаламыз, мысалы. Демалып келсе күшті болып қаламыз да. Ал экстраверттер ол жетпейді оларға. Олар плюс еще адаммен араласып энергия алу керек олар. Вот сол, яғни бұл жерде тоже осы психологиялық портретіне байланысты ғой өзінің. Енді соны анықтап басын, егер де өзінің бам психолог портретіне сәйкес кеме тұрса бұл жұмыс, онда жұмысты ауыстыру керек. Өмір деген алда, сөйін адам зона комфорта дегеннен шығу керек. Бір рисковат етіп, ол жұмысын ауыстыру керек, қорықпау керек. Аллаға тәуекел етіп. Біз ауыстырмай алатын сияқты. Айтамыза бір қорқыныштар болып та, сол үшін қорықпау керек. Өмір деген өзі міне бір рет беріліп жатыр, уақытың күнде өтіп жатыр. Сол үшін енді аллаға тәуекел ету керек. Тіпті мына ата баласы үшін бір жағдай жасағысы келеді. Тыпыршып жүретін ата-аналар бар ғой. Баланың да өзінің алласы бар ғой, оның да өмірі бар, оған да несібесі бар да. Сосын оларға қатты байлана бермей, қазір қанша жаста болса да, мысалы мен тіпті айтамын, мысалы атақты бір брендтердің тарихын оқысаң, 70-ке келіп бір атақты болып кеткен, мысалы ана, иә, KFC сияқты мысалы. Енді адамдар сонша бір жасында да бір өзінің қабілетін тауып жатыр да. Сол үшін бұл жерде анықтау, егер ұжым ұнамаса, онда ол бір сәрі. А егер де расымен ол сала оң болмаса, онда саланы ауыстыру керек та басқа жаққа. Қазір мүмкіндіктер өте көп. Қазір уақытта өте көп. Түсінікті. Ең бастысы жаңағыдай, тәуекел ете алыңыз дейді, иә. Онысын қасиетті Құран Кәрімде де тәуаккал дейді. Яғни сіз тәуекел етсеңіз, Алла Тағала әрі қарай өзі ретін келтіріп береді. Оған еш күмәніңіз болмасын. Шүкірлігіңізді арттырған сайын көбейтем дейді. Сол себепті барынша істеп жатқан ісімізді жақсы көріп, мамандығымызды еңбек етіп, соның нәпақасын, яғни берекесін арттыруды Алла жазсын дейміз, иә. Тағы да мынадай сұрақ келіпті. Қыздың қай мамандыққа қабілеті бар екенін қалай білеміз? Қыз балаға ең лайықты мамандықтарды айтыңыздаршы дейді. Осы сұрақтан бұрын бір сұрақ қойғым келіп тұр. Жаңа сіз айттыңыз, иә, мамандық көп деп. Бірақ ауылда 2-3 мамандық, қалада бір 15 мамандық сияқты. Сіз айтыңызшы, елімізде неше мамандық бар? Жалпы бізде 175-тен аса мамандықтың түрі бар. Оны 97 білім беру бағдарламасына топтастырып қойған мысалы. Сонда 97 білім беру, тіпті оқуға тапсырған кезде білім беру бағдарламасы деп жазылса, ана ішінде бірнеше не сияқты көрсетіліп тұрады ғой, мамандықтар шатасып жатады. Енді 175 мамандықтың ішінде қызға келетіні сол 170 шығар. Өйткені қыз балаға барлық салада маман тап, тек қана бір электрик, сантехник дегенге барғысы келмесе, енді бір шахтер деген сияқты, білмеймін енді, сондай бір металл өңдеу деген сияқты. Бірақ барлық жерде қызға сәйкес мамандықтар бар. Енді қыз балама тұрмысқа шығады, өзім де бана анам алаңдағандай, оны тұрмысқа шықса қалай ол журналист болып жүреді деген сияқты ойлаған шығар. Енді оны өзіме де озвучивать айтқан сол кездері. Сол сияқты енді қыз балаға өзі айтып, мамандық көп. Бірақ енді ол тек қабілетіне сай, өзінің таңдауына сай. Ол бала емес, тек оның қабілетіне сай беру керек. Иә. Тек қана қабілетіне сай мамандық таңдау керек. Өйтіп, ана жынысқа бөлінбейді ғой мамандық деген. Дәрігер болса да, мұғалім болса да, бан туризмге барса да, тілге барса да, математика саласына болса да, қыз балаға барлық мамандық жараса және барлық компания қыз баланы алғысы келеді ғой. Біздің көрермендер ашылып жатыр. Уақыт аяған сайын. Мектептен кейін оқым келмейді. Бұл жерде ашық ойлар кетіп жатыр. Жұмыс істегім келеді. Үйдегілер оқисың дейді. Жұмыс істеу үшін мамандық керек пе, міндетті түрде? Оқымай-ақ жұмыс істей беруге болмай ма Алматы қаласынан? Осыған ұқсас екінші де бір хатты оқи кетейін. Блогерлер, вайнерлер жүр ғой дейді. Бір нәрсенің маманы болмай-ақ көп ақша тауып дейді. Біз енді осы сұраққа байланысты, біз енді жаңағы советтік ой өрісімен өсіп қалған адамдарымыз, жаңағы бізде стереотиптер көп та, жаңағыдай жұмыс істеу оқу керек, университет оқу керек, одан кейін жұмыс істеу керек, жаңағы бағу керек деген сияқты. Сон жақында менің балам қазір БИЛ мектебінде оқиды, жаңағы білім инновациялық лицей дейді ғой, КТЛ бұрынғы. Сол кезде ол жерде енді кішкене еркіндік бар да, мына қарапайым мектептегідей емес, кішкене еркіндік бар. Мына оқу бағыты кішкене басқашалау. Сол кезде жаңағы мына тәлімгерлер айтады да, қазіргі уақытта жаңағы 180-дей бізде мамандық бар ғой дейді, сіздер бір ғана мамандыққа тіреліп қалмаңыздар. Енді қазір 8-класс, сол мамандық таңдауға жайлап
бой бұрып, ойлап жүрміз да жынағыдай. Сосын ол да университеттерді қарап қояды, елдерді қарап қояды, қай жерде қалай, қандай білім береді деген сияқты. Сол кезде айтады да, қазіргі уақытта, егер бала мектеп бітіргеннен кейін, егер бір жыл оқым келмейді десе, сіз оған таң алмаңыз дейді да. Сонда жоқ, оқу керек деп айтпаңызшы дейді. Іштеңе етпейді, бір жыл оқымай ақ қойсын дейді. Яғни ол өз солай қалып тұр дейді да. Сосын кейін мысалы қазір мамандықтар блогер, видео бірдеңке, монтажист, бірдеңке, сондайлар көп қой енді қазір шыны керек. Тіпті сондай мамандық таңдаса да сіз таба алмаңыз дейді оған. Бір айлық курс, ондық сабақ. Енді қараңыз, ана қазір ойындар бар ғой, киберспортсмен дейді ғой. Киберспортсмен, компьютермен ойын ойнайтын мамандық. Сосын балам айтады, мен сондай киберспортсмен болсам қалай қарайсың дейді. Оймай, неше жасқа дейін киберспортсмен болайын деп жатсың сонда деймін ғой. Енді ол да бір ойының былай-былай не істеп жүргені ғой, енді адасып жүрген уақыттары ғой. Бірақ тіпті сондай да мамандық бар қазіргі кезде. Компьютердің алдында отырып, танайшке дейін ойын ойнайды, бүкіл дүниежүзі бойынша сосын миллиондаған ақшалар табады. Аз тапсам болды емес па дейді. Көрдіңіз ба қандай ой? Енді осы мамандық университет десе, біз тек қана көзімізге диплом, көк диплом елестеп жатады. Бірақ университет адамға не береді? Ол сол мамандық бойынша білімнен бөлек орта береді. Бала басқа адамдармен араласады, баймен де, байқұспен де деген сияқты. Не түрлі ұстаздары көреді. Сосын оның басына не бір сынақтар келеді. Адаммен қарым-қатынас құру, мұғаліммен қарым-қатынас, яғни не? Ол тәжірибе, үйде отырып алмайтын тәжірибе. Басқа қалаға барасың. Ақшаға деген қатынас адам, иә, бағанағы егер ол стипендия алатын болса, сол стипендияның айналасында өмір сүру, ол өміріне, яғни мамандық университет деген ол мамандықтан бөлек те саған үлкен көп дос береді, тәжірибе береді. Енді соның барлығын, иә, қараңыз, енді ол компьютер ойын орнына отырсын, визажист болуға болады, иә, мысалы оқымай ақ деген сияқты, онлайн продюсер, блогер деп жатыр, яғни онда оқымай болмайсың ғой, бәрібір оқисың ғой, СММщик болу үшін де оқисың, екі ай үш ай блогер болу үшін де сен оқисың деген сияқты. Яғни 4 жыл болып тұр ғой университетке. Айналып келген кезде ең бірінші біз оқуға түскен кезде сондай көп тәжірибе аламыз деген нәрсе болу керек бала. Содан кейін ол жас 30-ға келгенде ойын ойнап отырмайды ғой ана жерде. Адам өзі уақыт өткен сайын ақылы өседі, бағана ортасы кеңейеді, ой мен не істеп отырмын мына жерде, охранник болып отырмын ба, мен ойын ойнап отырмын ба, мен не әлі визажистпін ба, мен неғып бір студияны басқармаймын деген сияқты. Бәрі адамның бір қалауы бітпейді ғой. Сол болған кезде, сол кезде қап деп жасы 30-ға келген кезде ана бір қағазым болғанда ғой деген сияқты болып қалады екен. Өйткені қазір енді заман қарқынды дамып жатыр. Баяғыда бір 40-50 жылда бір мамандық шықса, қазір деген жылдап мамандықтар шығып жатыр. Яғни болашақта бәрібір де бір диплом иесі болу керек. Қандай да қызметке оқымаған сауатсыз адамды бір халықаралық компанияға, немесе өзімде қазір мен ТО ашсам, оқыған адам алғым келеді. Ана қазақша жақсы жазатын, әріптері бәрі қате кетпейтін, тіпті қазір пост жазып жатса да мәні қатесі кетіп қап деп қарап отырмыз. Яғни бәріне сауатты адам керек. Блогер болу үшін саған сауатты болу керексің ғой. Одан кейін оның бәрі оңай емес. Бәленбай блогерден оқисың, үйренесің, оның бәрі қабілет. Одан кейін екінің бірі ол танымал, атақты болып кете алмайды. Оның бәріне қабілет керек, оған өнер керек, оның бәрін соны түсіну керек. Иә. Енді бір сұрақ, тағы да сізге келіп тұр. Енді мамандығыңыз журналист қой енді. Сіз жауап беріңіз енді. Мен де журналистпін ғой. Мектепте оқимын, журналист болғым келеді. Қазірден бастап не істеу керек дейді. Мен бір ақ нәрсе айтып кетейінші, мен де дәл сіз сияқты шығармашылық емтиханға кешігіп қалған адаммын да. Негізінде сол шығармашылық емтиханға дайындалу керек екен. Сол біз бүкіл ауыл боп білмегенбіз ғой. Өйткені ауылдан журналистикаға түскен ешкім болмаған да. Сосын жаңа тіреліп келгенбіз, жаңа құжат тапсыратын соңғы күні үлгергеніме қуанғаным ай. Сөйтіп бірақ енді грантта оқыдым дегенмен, бірақ сол айтайын дегенім, журналист болғысы келетін жандар, иә, міндетті түрде шығармашылық емтихан тапсырасыздар. Осыны айтайыншы өз қателігімнен, ары қарай жадыра ханым жауап берсін. Сол шығармашылық емтиханға енді дайындалу керек. Дайындалу үшін міндетті түрде бірінші енді эссе, шығарма сияқты жазады ғой бір тақырыпты. Қазірден бастап кітап оқу керек, газет мақалаларын, өзі қалаған еркін тақырыпта шығармалар, эсселер жаза беру керек. Және қалай жазылатын қазір интернетте толып тұр, үлгісін алып, бағана кіріспе бар, негізгі бөлім, шарықтау шегі, қорытынды деген сияқтың бәрін қалай келтіреді. Содан кейін қазір одан кейін енді бірінші турын ол өтеді, екінші турына келген кезде портфолио дейді. Бұрын портфолионы грамоталарым жинап апаратын едік қой. Қазір бәрі электронды, яғни PowerPoint-та деген сияқты презентация жасау керек. Не бар, қандай жетістіктерің бар, газет, журнал, радиолар бар ма, мысалы ауылдық, аудандық деген газеттер бар, бәріне бір мақала жазып, өлең жазама.
сол жұмыстарын бәрін жинақтау керек. Ән айтама, би билейме барлығы ол сол мамандыққа тапсырған кезде әсер ететін болады. Сол шығармашылық емтихан өз екі турдан тұрады. Бірінші шығарма жазу, екінші өзіңнің портфолиоңе сол тест, бірінші екінші тест алу мүмкін, мысалы, яғни оның бар осы. Одан кейін журналистика, журналистиканың тарихын оқу керек, қазақ журналистикасының, қандай телеарналардың басшылары кім, қандай бағдарламашылар, газет журналдардың басшылары кім, иә, бас редакторлары кім, сондай бір жалпылама ақпарат. Одан кейін біздің жалпы қазақ журналистикасы қалай дамыды, неше жыл бұрын, сол тарихты зерттеп беру керек. Қазір интернетте бар, қол жетімді ізденсеңіздер барлық сұрақтарыңызға жауап табасыздар. Енді Бақыт ханым, сізде де студенттер бар, сізде студент жаңағыдай дайындықсыз келетін жағдайлы болады деген сияқты, бір ойыңызды түйіндеп сізге келетін студенттерге, болашақ талапкерлерге дейін де, соған бір ойыңызды жинақтап, осы мамандық таңдаудағы бір кеңесіңізді айтып өтсеңіз. Жалпы негізі мамандық таңдағанда айтып жатыр қой, бала кезден негізі қызығушылыққа қарау керек. Өзінің қалауына қарама қайшы келуге болмайды деп ойлаймын мен. Өйткені ол бәрібір де шығып тұрады. Қаншама кезінде ән айтқан мен, кезінде осындай қабілетім бар еді, бірақ кейін бірдеңе болып кеттім ғой, дәрігер болып кеттім ғой дегендер айналып келіп, бәрі гитарасын алып ән айтқысы келіп тұрады да, айналып келе береді оған, бәрібір де ол шығып тұрады бойынан. Сондықтан жалпы өмірім босқа кеткен жоқ, жақсы өмір сүрдім, өкінішім жоқ дейтін жаңағыдай кейін сондай болмас үшін өзінің қалауыңдағы мамандықты жұмыс істеген дұрыс негізі, иә. Сондықтан ата анаға жаңағыдай баланың сол бойындағы бір қабілетке көңіл аударып, соны дамытуға тырысу керек. Жаңа айтқандай, мысалы, математика жақсы болса, кезінде сол математиканы дамыту керек. Мен мысалы солай деп ойлап жүрмін. Мен де соны естігем, сол ақыл кеңесті. Сондықтан соны ұстанамын. Енді музыкаға келетін болсақ, әрине жалпы есту қабілеті, дауыс ол кез келген адамда бар. Кез келген адамда. Бірақ әудемейтін қазақ жоқ. Әудемейтін қазақ жоқ. Ол дұрыс, ол дұрыс. Бірақ әншілік дауыс ол кезге адамда жоқ. Сосын айтады, мысалы, неге именно Димаш Құдайбергенов бізде жарып шығып, бүкіл әлемге жар салып деп, мысалы, мен тіпті Қайрат кедемен сұрайды. Қанеге ол солай болды? Бізде де одан да күшті айтатындар бар емес балалар. Оған дейін де айтып жүрген балалар бар емес пе? Мен айтамын, бұл жерде комплекс деймін. Комплекс. Бізде керемет дауысы болса, слухы жоқ. Керемет слухы болса, есте сақтау қабілеті жоқ. Керемет есте сақтау еріншек. Тағы бірдеңе болса, жауапкершіліксіз. Міне осындай нәрселер адамды жақсы маман болуға кері айдайды. Димашта деймін, оқығаны бар, өзінің отбасылық тәрбиесі бар, жауапкершілігі бар, өнер сүйгіштігі бар, міне дауысы бар, бүкіл музыкалық қабілеті бар. Міне комплекс болып жиналған бір адамда и өзінің эстетикалық сыртқы жаңағы келбеті бар, иә, әдемі бойы бар. Міне қараңызшы, қандай идеал деймін да. Міне соны бұл адам ұнамауы мүмкін емес ешкімге. Аллаға шүкір, расымен де қазақтың димашына бәріміз де мақтанамыз. Көп рахмет, өте жақсы мысалдар айттыңыздар, өте жақсы ақпараттармен бөлістіңіздер. Көп рахмет айтқымыз келеді. Расымен де шығармашылықпен, жаңағы сахналық әлеммен осындай жұмысты қатар алып жүрген өзіңізге де көп ризашылығымызды білдіріп отырмыз. Өйткені білеміз, иә, шығармашыл адамдар кішкене еркелеу келеді, сахнада жүрген соң ол сабақ беріп отырғысы келмейді, керісінше. Сосын жаңа қошеметті жақсы көреді ғой енді өнер адамдары, иә. Сол енді журналистика да сол шығармашылықтың бір саласы ғой, енді қатар бір-бірімен егіздер десек те болады. Жадыра ханым, өзіңізге де көп рахмет, осы салада қызмет етіп жатсыз. Қаншама жанның дұрыс таңдау жасауына жақсы бағдар беріп, бұдан кейін де біздің елімізде грантқа түсетіндердің саны, дұрыс мамандық таңдайлатын саны, балалар саны көбейеді деген сенімдеміз. Көп рахметімізді айтамыз бүгін эфир келгендеріңізге. Жаңағыда айтқандай ғой, біз қызған кезде уақыт қалады. Сұрақтарыңда барлығын оқып үлгермей қалдым. Ал енді құрметті телекөрермендер, білесіздер, сырласайық тікелей эфирде әр күн сайын. Ертең күн сұлу Тұрғынбекқызы өздеріңізбен қауышады. Бүгінгі тақырыбымызды осымен тәмамдаймыз. Маған әдемі көйлекті ұсынған Инмут Алматы дүкеніне алғысымызды білдіреміз. Сіздерге көп рахмет. Аман болыңыздар, сау болыңыздар, ешқашанда ауырмаңыздар.